Бүгін республика үкіметі өз отырысында барлық облыс әкімдерінің қатысуымен тұңғыш рет отандық театрларымыздың ең көкейкесті проблемаларын арналған арнайы отырысын өткізіп отыр. Елбасымыз өзінің биылғы жолдауында жалпы қазақстандық мәдениетті дамытуға жаңаша серпін берген жөн мәдени саясаттың ұзақ мерзімді тұжырымдамасын әзірлеу қажет деп нақты тапсырма берген болатын. Мемлекет басшысының осы тапсырмасына сәйкес біз алдағы уақытта рет-ретімен ұлттық мәдениетіміздің басты салалары театр, кино, кітапхана және музей істеріне арналған үкімет отырыстарын өткізіп, осы саладағы қордаланған мәселелерді талқылап, оларды шешудің жолдарын қарастыратын боламыз. Міне осындай талқылаулардың негізінде елімізде мәдени саясаттың 2030 жылға арналған жаңа концепциясы жасалатын болады. Осындай сан салалы мақсаттардан тұратын үлкен талқылаудың театр өнерінен басталуының өз заңдылығы бар. Театр 2500 жыл бойы адамзат өркениетімен бірге жасап келе жатқан мәдениеттің ең үлкен, ең бірегей саласы. Ешбір әсірелеусіз осыдан 2000 жылға жуық уақыт бұрын, дәлірек айтсам, Христос өмір сүрген заманда біздің заманымыздың 30-шы жылы салынған 30 мың орындық амфитеатр Италияның Верона қаласында әлі күнге дейін адамзатқа қызмет істеп тұр. Одан не бар 125 жас кіші біздің заманымыздың 155 жылы салынған қазіргі Түркияның Анталия қаласының маңында орналасқан Аспендес амфитеатрында жыл сайын әлемнің әр түкпірінен келген опера және балет өнерінің жұлдыздары өнер көрсетуде. Басқаны былай қойғанда осы екі фактының өзі ғана адамзат тарихы қанша өзгеріп, қоғамда тұтас формациялар алмасып, талай мемлекеттер олар дүниеге келген сан алуан материалдық құндылықтар бір жолата жойылып кетіп жатқан жағдайда театрдың мыңдаған жылдар бойы адамзатпен бірге жасап келе жатқанының өзі оның біздің өмірімізде алар орнының қаншалықты маңызды екендігін аңғартса керек. Сондықтан театр өнері бүгінде оны дәл осы күнгі мағынада дүниеге алып келген дамытқан грек немесе орта ғасырлық итальян, француз, ағылшын, неміс мәдениетіне ғана тән өнер емес, бүкіл адамзатқа ортақ әмбебап әсем өнер ретінде қабылданады және мәдениет атаулының шыңында тұрған өнер саласы деп есептеледі. Енді осы қастерлі өнердің еліміздің даму деңгейі қандай деген сұраққа келер болсақ, қазіргі қалыптасқан жағдай төмендегідей. Қазір Қазақстанда 53 театр жұмыс істейді. Оның 9-ы республикалық, ал 44-ы аймақтық театрлар. Атап айту керек, солардың ішінде қазақ және орыс театрларынан басқа корей, ұйғыр, неміс және өзбек театрлары бар жалғыз елде біздің Қазақстан. Еліміз тәуелсіздік алғанда Қазақстанда 34 театр ғана жұмыс істесе, кейінгі 22 жыл ішінде олардың қатары 53-ке дейін өсті. Театрларымыздың бүгінгі күндегі ең басты проблемасы оларға арнап салынған замана талабына, биік өнердің биік талабына сай ғимараттардың жетіспеушілігі. Тіпті бізге кеңес заманынан мұра болып қалған 34 театрдың 21-і ғана кезінде типтік ғимаратқа орналасқан болатын. Қалғандары 19-шы ғасырда немесе 20-шы ғасырдың басында түрлі мақсаттарға арналып салынған әр алуан ғимараттарда орналасып келді. Мәселен, 1983 жылы ашылған Шымкенттегі Қуыршақ театрына 1911 жылы салынған Никольский шіркеуінің ғимараты берілген болатын. Тәуелсіздік жылдары 20 жаңа театр ашылып, оның төртеуіне заман талабына сай ғимарат тұрғызылды. Олардың ішінде әсем астанамыздың ажарын ашқан ғажайып Астана опера театры, 2002 жылы берілген Оралдағы қазақ драма театры, Ілияс Омаров атындағы Қостанай театры және Қарағанды театры жаңадан салынған типтік ғимараттарға қоныс тепті. Дегенмен облыстық тіпті кейбір астаналық театрларымыздың отырған ғимараттар әлі күнге дейін сын көтермейді. Мәселен, Астанадағы Қуанышбаев атындағы қазақ драма театры бұрынғы аудандық партия мектебінің акт залында орналасқан. Ал Түркістандағы музыкалық драма театр 1938 жылы салынған ескі кинотеатрда әлі күнге дейін отыр. Сол себепті, құрметті Серік Нығметұлы, алдағы уақытта кез келген облыстың басты мәдениет сарайы, басты өнер ордасы болып саналатын облыстық театр ғимараттарын салдыруға да ерекше көңіл бөлуіңізді сұраймын. Сіз облыстарды аралағанда осы мәселеге айрықша назар аударып,
кейбір облыс әкімдерінің жаңа театр ғимараттарын салу жөніндегі ұсыныстарын қолдап келесіз. Сондықтан осы бір игілікті іс алдағы уақытта да жалғасын табады деп сенемін. Ал әкім мырзаларға спецификасы, ерекшелігі көп, сахналық параметрі, акустикасы сияқты айрықша талаптары болатын жаңа театр ғимараттарын осындай міндеттерге сай болса екен деген тілек айтқым келеді. Осы тұрғыдан келгенде министрлік сіздерге тиісті консультация көрсетуге әзір. Проблеманың тағы бір үлкені театрға қажетті арнайы сахналық құрал жабдықтардың жетіспеушілігі. Республикалық театрда бұл мәселелер атап айтқанда Әуезов атындағы, Лермонтов атындағы, Сац және Мүсірепов атындағы жетекші театрларда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілгенде біршама шешілді. Облыстық театрларда сең қозғала қойған жоқ. Сахналық құрылғыларды 30 жылдан бері ауыстырылмаған, жаңартылмаған театрлардың саны барлық облыс театрларының 80% құрайды. Сондықтан жаңа театр ғимараттарын салу көзделмеген облыстарда облыс әкімдерінде мына үкімет ұсынып отырған жол картасы бағдарламасы бойынша тиісті қаражат бөліп, осы мәселені қамқорлыққа алуды сұраймын. Театрдағы үшінші өзекті мәселе деп олардың репертуарын айтуға болады. Жалпы репертуар қалыптастыру шығармашылық процесс. Осы тұрғыдан келгенде түрлі театр басшыларының талғамы бір жерден тоқайласа бермеуі де мүмкін. Дегенмен театрдың қойылымдары өзінің көркемдік сапасы, тәрбиелік мәні, көтерген әлеуметтік жүгі тұрғысынан биік талаптарға сай болуға тиіс. Кейінгі 4 жыл ішінде еліміздің театрлары 48397 қойылым жасап, оған 8,5 мың көрермен келген. Бір ғана Әуезов театрында жыл сайын 45 қойылым, Лермонтов театрында 32 спектакль сахналанады. Облыс театрларында олардың саны біршама аз және негізінен жергілікті көрермендердің талабына негізделген. Облыстық театрлардың репертуары назардан тыс қалмау үшін біз жақында министрлікте репертуарлық коллегияны қайтадан қалпына келтірдік. Алдағы уақытта оның әрбір отырысында 2 республикалық, 3 облыстық театрдың репертуары талқылаудан өтетін болады. Дегенмен аймақтық театрлар облыс басшысының қарамағында болғандықтан мен бүгінгі селекторға қатысып отырған облыс әкімдерінің осы салаға жауапты орынбасарлары репертуарлық саясатты басты назарда ұстауға тиіс екендігін атап айтқым келеді. Осы тұрғыдан келгенде кейбір облыстардың игі тәжірибесі де үйренуге тұрарлық. Жамбыл облысы халық жазушы Шерхан Мұртаза ағамызға арнайы тапсырыспен бірнеше пьеса жаздырды. Оңтүстік Қазақстан облысы да осы өңірден шыққан драматургтермен жақсы шығармашылық байланыс орнатқан. Министрлікте жыл сайын тәуелсіздік толғауы атты конкурс өткізіп, онда жүлде алған пьесаларды облыстық театрларға ұсынып келеді. Жалпы министрлік репертуар мәселесі бойынша облыстарға методикалық шығармашылық көмек көрсетуге әрдайым әзір. Репертуар туралы әңгіме қозғағанда жаңа қойылымдарға бөлінетін қаражаттың жетімсіздігі туралы айтпау мүмкін емес. Республикамыздағы театрларда бір спектакльді сахналауға 2 миллион теңгеден жоғары қаражат жұмсалады. Бұл Ресей театрларымен салыстырғанда 10-15 есе. Ал облыстық театрларда бір спектакльге бөлінетін қаражат республикалық деңгейден 10 есе төмен. Мәселен, Арқалық қазақ драма театрында 6 қойылымға 2,5 миллион теңге, Жетісай театрында 4 қойылымға 1,1 миллион теңге, яғни әр спектакльге небәрі 275 мың теңге ғана қаражат бөлінген. Павлодар облыстық қазақ театрында 6 қойылымға 1,4 миллион теңге, яғни әр спектакльге 293 мың теңге ғана қаражат бөлінген. Айтыңыздаршы, ондаған әртіс қатысып, оларға арнайы костюм тігілетін, бірнеше рет көрініс ауысып, көптеген арнайы декорациялар, реквизиттер жасалатын спектакльді небәрі 2000 долларға сахналап шығуға бола ма? Әрине болмайды. Мен бұл сұрақтарды бұл сұрақтарға жауапты аймақтық театрлардың бюджетін қарастыратын облыс әкімдерінің қаржы, экономика жөніндегі орынбасарларына бағыттағым келеді. Тіпті сол шенеуніктердің ара тұра болса да той томалағына қатысатын кейбір эстрада жұлдызшаларына берілетін гонорар бұдан әлдеқайда көп екендігін олар жақсы біледі. Ендеше олар бүгінгі айтылған сыннан тиісті қорытынды шығарады деп сенемін. Репертуар мәселесі облыстық қана емес, республикалық театрлар үшін де үлкен проблемалардың біріне айналды. Қазір бұрынғыдай емес, осы заманғы шетел драматургтерінің шығармасын сахналау үшін авторға қаламақы төлеу керек. Спектакльді қою үшін шетелден режиссер шақыруға да тура келеді. Құрметті Серік Нығметұлы, алдағы уақытта республикалық бюджетті қарастыру кезінде осы мәселеге де қолдау көрсетуіңізді сұраймын.
Театрлар бір-бірімен шығармашылық алыс-беріс жасағанда ғана өсіп өркендейді. Ал оны жүзеге асыру гастроль арқылы ғана мүмкін болмақ. Ендіше театрлар басындағы бесінші үлкен мәселе гастрольға жеткілікті дәрежеде мән бермеушілік деп білемін. Республикалық театрларда бұл мәселе белгілі дәрежеде шешілген. Әсіресе опера балет театрының әртістері жиі-жиі шетелдерге шығып тұрады. Ал облыстық жағдайларда бұл әлі де проблемалы. Тек үш аймақтың Алматы, Астана және Қарағанды театрлары ғана жүйелі түрде гастрольдерге шығып тұрады. Ал алты аймақтық театрлар өздерімен шекаралас елдерге Ресей мен Монголияға ғана сапарға шыққан. Көпшілік театрлар өз облысынан басқа өлкеге шығып көрмеген. Мәселен, Шахмет Құсайынов атындағы Ақмола облыстық театр 17 жыл ішінде іргедегі Астанаға бір рет гастрольге келіп көрмепті. Сондықтан бүгінгі мүмкіндікті пайдаланып мен облыс әкімдеріне әрбір өңірдің Астанадағы мәдениет күндерін өткізгенде концерттік бағдарламамен шектеліп қалмай, облыстық театрлардың да гастролін өткізуге, әсіресе осы Астанада өткізуге ерекше мән беруді сұраймын. Алтыншы үлкен мәселе жалақы мәселесі. Бұл проблема республикалық деңгейде біртіндеп шешіліп келеді. Оған өкпеміз жоқ. Облыстық театрдың әртістері негізінен 30-40 мың теңге ғана жалақы алады. Ал кейбір театрдағы слесар, сантехник, электрик сияқты жұмысшы әртістерден әлдеқайда көп жалақы алады. Сондықтан әкім әріптестеріме облыстық театр әртістерінің театр ғана емес, жалпы мәдениет саласы қызметкерлерінің жалақысын мұқият қарап шығып, оларды 1.7 немесе 2.0 көтерме коэффициенттерін пайдалану арқылы жалақыны жергілікті бюджет есебінен өсіруді сұраймын. Үлкенді-кішілі мерекелерде, саяси шараларда ел алдына шығып сөйлейтін осы зиялы қауым өкілдері емес пе? Ендеше мәдениет майталмандарының жалақысы олардың халық алдындағы беделіне сай болған жөн деп білемін. Жетінші мәселе ретінде театрдағы кадр, әсіресе оның бастысы режиссер мамандығының жетіспеушілігін айтуға болады. Құрметті премьер-министр, бүгін 9 бірдей өңірлік театрларымыз бас режиссерсіз жұмыс істеуде. Селектор болғаннан кейін айтып кетейін, олардың ішінде Ақтөбе, Атырау, Қарағанды, Жезқазған, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Жамбыл, оңтүстік Қазақстан өңірлері бар. Кейбір өңірлерде бізде 7-8 театрлар да бар. Сондықтан оның қай театр екенін керек болса, мен әкімдерге өзім айтып беремін. Өңірлерге барып жұмыс істеуге дайын режиссерлер жоқ емес, бар. Бірақ оларға жағдай жасау қажет. Облысқа жаңа келген режиссерге баспана, лайықты жалақы, облыс басшылығы тарапынан қолдау, ынта, ықылас қажет. Режиссердің тағдыры осындай болса, театрға келген жас актерлердің жағдайы қандай болмақ? Осыдан келіп тағы бір проблема, облыстық театрды жаңа буын актерлері жас әртістермен толықтыру мәселесі туындайды. Кадрлы даярлау мәселесіне келгенде, облыстық тіпті республикалық театр басшыларда ілкімділік танытулары керек өздері. Болашақ бағдарламасы бойынша арнайы квота бөлінгеніне қарамастан, бір де бір облыстық театрдан нақты ұсыныс келіп түскен жоқ. Сондықтан театр басшыларына бұл мәселеге ерекше мән беріп, өздері басты назарда ұстау керек екендігін есіне саламын. Ынта ықылас дегеннен шығады. Кейбір облыс басшыларын былай қойғанда олардың осы салаға жауапты орынбасарлары жылына бір рет театр премьерасына қатыспайтындығы туралы фактілерді жиі кездесетіндігін өкінішпен айтуға мәжбүрмін. Облыстық театрлар үшін үнемі күн тәртібінен түспей келе жатқан келелі мәселелердің бірі әртістерді баспанамен қамтамасыз ету мәселесі. Елбасымыз үнемі өнер адамдарына айрықша қамқорлық жасаудың үлгі өнегесін көрсетумен келеді. Қазақстанда Астанада ғана емес, бүкіл дүние жүзіндегі айшықты өнер ордалары қатарына қосылған орталық концерт залы, бейбітшілік пен келісім сарайы, Астана опера театрының ғимараттары салынды. Тек өткен жылы ғана Нұрсұлтан Әбішұлы жаңа опера балет театрының әртістеріне 100 пәтер бөлгісіп, олардың жалақыларын еселеп өсірді. Өкінішке орай, облыстық театрлардағы жағдай мүлде басқаша. Кейінгі 2 жыл ішінде Ақмола, Атырау, Маңғыстау, Қарағанды, Қостанай, Қызылорда, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Жамбыл облыстық театрларында бірде-бір пәтер бөлінбеген. Тек Астана қаласы, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан облыстарының театрларында жыл сайын әртістерге пәтер бөлініп келген. Осы тұрғыдан келгенде қазақ және орыс театр ұжымдарына 3-3-тен 6 пәтер бөлген Шығыс Қазақстан облысының басшылығына облыс өнер ұжымдары дән риза екендігін атап өткім келеді. 20-дан астам өнер ұжымдары Алматы қаласында орналасқан. Құрметті Ахметжан Смағұлұлы, бұдан бірнеше жыл бұрын сіз жыл сайын әрбір өнер ұжымына бір-бірден пәтер бөлуші едіңіз. Кейінгі кезде осы бір жақсы үрдіс
тоқтап қалды. Алматыдағы 9 театрдың барлығы дерлік республикалық бағыныста болса да, олардың ең алдымен алматылықтарға және Алматы мәдениетіне қызмет істейтіндігі белгілі. Сондықтан сіз алдағы уақытта театр майталмандарында назардан тыс қалдырмайды деп сенемін. Облыстарда мүмкіндік жоқ емес бар. Мәселен, 2000 жылы Қостанай облыстық театрына бір жылда 20 пәтер, ал бұдан кейін Солтүстік Қазақстан облыстық театрына әуелі 23, 2010 жылы 10 пәтер берілген. Осындай үрдісті басқа облыстарда жалғастыратын болса, біз бұл мәселені алдағы бір-екі жылда толық шешеміз. Осы отырыстан кейін облыс әкімдері өз мүмкіндіктерін қайта қарап, қарамағындағы театрлардың баспана мәселесін оңтайлы шешеді деп үміттенемін. Құрметті премьер-министр мырза, сөзімді аяқтай келе, театр өнері ұлт мәдениетінің бет бейнесін қалыптастырудағы рөлі айрықша екендігін, ендеше оған мемлекет тарапынан жасалатын қамқорлықтың да ерекше болу керектігін назар аударғым келеді. Жаңа өзіңіз атап өткендей, мәдениет деген кезде біз ең алдымен театр есімізге түседі. Кезінде әуелі кино, сосын теледидардың дамуымен, кейін интернеттің шығуымен театр өнерінің ықпалы біртіндеп төмендейді деген асығыс болжамдар айтылған. Ал театр сақталып қана қойған жоқ, керісінше өз позициясын нықтай түсіп, ұлт руханиятының алтын діңгегіне айналды. Қазақ театр өнері әбден қалыптасып дамыған өнер. Біздің опера және балет саласындағы жұлдыздарымыз әлемнің ең үлкен сахналарында лайықты өнер көрсетіп, қазақ мәдениетінің өсіп өркендігін дүние жүзіне танытуда. Драмалық театрларымызда өзге елдермен терезесі тең өнер туындыларын ұсынып, миллиондаған көрермендерді сұлулыққа, тазалыққа, адамгершілік абзал қасиеттерге тәрбиелеуге. Олардың ішінде өзінің 113-ші маусымын 113 рет өз шымылдығын ашып отырған Астанадағы Горки театры, 88-ші театр маусымын өткізіп отырған Әуезов атындағы Академиялық қазақ драма театры бар. Сондықтан 2000 жылдан астам тарихы бар театр өнері бізден қолдау күтеді. Бүгінгі талқылау осы салада қордаланған мәселелерді шешуге септігін тигізеді деп сенемін. Назарларыңызға рахмет.